Дәстүрін дәріптеген бір болған халықпенен. Інжу Маржан бағдарламасы телекөрермен төрінен табылсын. Армысың ағайын. Бүгінгі кешіміздің қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі. Құрмет орденінің иегері. Облыстық Арифолла Құрманғалиев атындағы филармонияның әншісі. Республикалық халықаралық байқаулардың лауреаты. Батыстың мақтанышы Қайрат Кәкімов. Әлеке, қош келдіңіз. Әнжу Маржан бағдарламасы облыс халық шығармашылық орталығы мен Ақжайық арнасының біріккен жобасы. Әрине мақсатымыз дәстүрлі ән өнерін, күй өнерін дәріптеу өскелең ұрпаққа насихаттау болып табылады. Әрине біздің шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге көп алғысымызды айтамыз. Енді Қайреке, өзіңіз қазіргі таңда облыстық филармонияда әншісіз. Осы жерге сіздің алдыңызда келіп кеткен жас буындардың көбі сізді ұстаз ұстады. Өзіңіздің ұстазыңыз кім деп айтар едіңіз? Енді біздің алғашқы ұстаздарымыздан бұрын біздің осы мектепті, мұқит мектебін, жалпы батыс мектебін қалыптастырған, жалпы біздің осы батыс аймақтық төрт облыс болатын болса, соның ең шоқтығы биік біздің мұқит мектебі дейді ғой. Соның кәдімгі бізге қаз қалпында жеткізген ар жағы бізде Қарифолласы Құрманғалиев атамыз. Енді одан кейінгі ол кісінің шәкірттері әлі күнге шейін бар, оға көзін көрген, алдынан тәлім алған. Оның бер жағында біздің өзімнің ең бірінші сол өзім Сырым аудан саз мектебінде алғашқы ұстазым Амангелді ғой деген сол кісіден тәлім алып, көп ұзамай мынау біздің Батыс Қазақстан облыстық ол кезде біздер оқыған кезде училище болды. Құрманғазы атындағы саз колледж қазіргі. Сол кезде сол мұқит класстың іргетасын қалаған өзі Қатимолла Бердіғалиев ағамыз. Соны 91 жылдан бастап сол жерден сабақ берді. Мен сол кісінің түлектеріміз ғой біздер. Енді сол жерде ұстазымыз 18 жылдай сол жерде сабақ берді. Қаншама шәкірттері тәрбиеледі. Біраз шәкірттері қазір енді алды бір осы қалай жоқ үлкен қызметтерде болмаса ана үлкен біздің мына консерваторияның үлкен қара шаңырақ қой біздің қазақтың сол жерде сабақ береді көбі жаңағы біздің мына колледжде да сабақ береді мектептерде сахнада жүргені қаншама біз алғашқы ұстаздарымыз сол Қатимолла ағамыздан дәріс алдық соны өткен ғасырдың 97 жылдары мынау Атырауға сол Бейнанов Бейсов атындағы жұмыс барысымен сол Қатимолла ағамыз сол үлкен септігі дейді сол кезде сол өзі оркестрдің іргетасын қалаған өзі күй қаған Ырысбай Қабылдиев ағамыздың сол қалауымен сол жаққа жұмыста болдық осы күні кешеге шейін осы жерде қызмет жасап қазір Ғарифолла Құрманғалиев атындағы филармонияда жұмыстасыз өзімнің ұстазыммен бірге сол жерде жұмыстамыз біраз әншілер бар өзіміздің алдыңғы буын ағалар бар ұстаздардан кейінгі біздің сәуле апамыз мына Қарекенің көзін көрген таудаева сағдат рахметжанов серік абдрахманов деген сияқты ағалармен қазір үзеңгілес жұмыс жасап жатқан жағдайымыз бар бәрекелді рахмет енді мынау өзіңіз дәстүрлі әнші осы қазір елдің ортасында мынау ел ордасындағы үлкен концерттерде осы батыс өнерін насихаттауға өзіңіз барып өнер көрсетіп жүргеніңізді ол тек қана елорда емес жалпы әлемдік деңгейдегі халықаралық үлкен шаралардың басы қасында өзіңіз жүресіз ол әрине біз үшін мақтаныш енді мынау одан бөлек конкурс ұйымдастырғанда көптеген жерлерде әділқазылы алқасының құрамындасыз және де өзіңіздің мынау атырауда қызмет жасап жүргенде де Оралға қызмет жасап бастап келгенде де бізге де мына облыс халық шығармашылық орталығы конкурстар ұйымдастырғанда өздеріңізбен ақылдасып отырады ғой мысалы үшін мұхиттың конкурсында өзіңіздің инициативаңызбен ұсынысыңызбен мұхиттың әнін тек қана мұхиттың стилінде емес батыстың стилінде емес бес мектептің де иә өз өңірінің жалпы ол осы идея деген жалпы бұл біздің батыс мектебінің әнін жан жақты көрсету ғой әр өңір өзінің стилінде әнді мынау бұзбай мысалы домбыра қағыс шертіс дейміз ғой сол бағытта әні бұзылмайды әні бұзылмау керек ең бірінші талабы оны енді мен атырауда
сол өңір басшысы болып тұрған кезде Нұрлан Асқарұлы Ноғаевтың кезінде мен осындай бір жобаны ұсынғам өзімнің сол авторлық идеям деп айтуға болады. Сол қазақтың мына бес мектеп дейді ғой, мына Арқа, Жетісу, Батыс, мына Сыр өңірі, мына Алтай Тарбағатай дейді. Мына біздің Қытай қазақтарының әндері дейді ғой, Алтай Тарбағатай. Мына жағы Моңғолия. Сол 2017 жылы сол жобаны іске асырдық. Керемет жоғары деңгейде өтті. Одан кейін әр 2 жыл сайын деп. Енді биылғы жылы Алла қаласа сол қазір сол өңірде, Маңғыстау өңірінде сол кісінің өзінің қолдауы ғой. Бір былтыр сол бір концерттік сапармен барған кезде ол кісі сол кісі сондай қолқа салды. Сол Әндарияңда сол Маңғыстауда өткізсе қалай болады деп. Сол бұйырса Алла қаласа сол Маңғыстау өңірінде өтеді. Ол жаңағы айтып отырғанымыз әр мектеп өзінің бес мектеп дейміз, бір жеребе суырылады, бір 10 әнді әр мектептен бір 2 әнді. Сонда ол қатысушы үміткер, сонда бес мектептен де қабары бар деген сөз. Мысалы әркім әйтпесе, былтырғы енді Мұхиттан көрдік оның результатын. Себебі Мұхиттың конкурсы 2021 жылы өткенде сондай талап қойғанбыз. Сонда өзіңіз көрдіңіз, бұрын соңды Мұхиттың конкурстарына көп облыстардан келе бермейді деді. Басқа өңірден бір 2-3 үй ғана былтырғы елдер қарап отырсаңыз біздің Мұхиттың әні әр өңірге мынау кеңінен таралып жатыр деп айтуға болады. Себебі бас жүлдені Маңғыстаудың жігіті бірінші орынды, Павлодардың жігіті, анау Қытайдан біздің оралма біздің қандасымыз сол неде Алматыда сол жақтың жігіттері мына Мұхиттың әнін өзінің мектебіне салып, Жетісу мектебіне. Әдемі болды, әдемі болды. Әдемі болды. Ешқандай, ешкімнің бір ойбай мына әнді бұзыпты деген ешқандай көзқарас болған жоқ ешкімде. Соның ішінде енді Қаратөбенің өзінде жасалынған сол жерде. Олар енді Қаратөбенің халқы Мұхиттың әніне дегенде ол... Мынау енді Жаңғаланың өзінде де ол жаққа барғанда енді естуімше анау отырған әділғазылардан емес, отырған халықтан ұқсамыз дейді ғой. Солай, солай, солай. Кәдімгі үлкен қариялар отырады конкурстың басынан бастап, және олар жо-жо-жо, мына жер олай емес деп отырады. Тура сол сияқты Қаратөбеде. Бұл жерде үлкен кісілерден естіген керемет екен, мына біздің әндерді басқа мектепте естілген ән бұзылып жатқан жоқ. Тек домбыра қағса мына шертісінен демесең деген сияқты. Сол сияқты сол енді әрі қарай да осылай жұмыстануымыз біздің батыс мектебі тек қана бір неде қалыптасып отыр. Өзіміздің қазанымызда қайнай бермей Мұхиттың әнін өздерінің мектебінде айтып отырса, Мұхиттың әні екені анық қой. Біздің жалпы батыстың әншілері көбінесе мына Әміре дейміз, Біржан Салдың атындағы Ақан Серінің байқауларына барған уақытта оларда ондай талап мен көріп жатпаймын. Бірақ дегенмен біздің мынау Қарекен кезінде біраз Арқаның әндерін осы біздің батыстың қағысымен алып келген ғой. Біраз әндері бар. Мынау тіпті біздің батыстың әні сияқты болып кеткен көбінесе Арқаның әншілері көп орындай бермейтін мынау Қанапия мысалы. Ардақ, Сімет деген сияқты әндер, Аққұм дейміз. Негізі Арқаның әні. Арқаның әндері ғой. Ал бір қарап қалғанда Қарекен оны тіпті құлпыртып өзінің батыс мектебіне салу. Сондай сол кездерде ол Жүсекең мен Қарекеңдердің бір арасында сондай үлкен тортуақ байланыс болған. Жүсекеңде біраз әндерді, Мұхиттың айнан көзі болсын, зәуірреш, біраз әндерді Арқаның мынау қазір әншілер, көп әншілері мынау кешегі шәкірті Қайрат Байбосын ағамыздан үйреніп тәлім алып, сол кісіден үйренгендер, сол кісілер орындап жүр. Керемет, басқа қырынан көрінеді әндер. Енді тағы да мынандай бір сұрақ, жаңа өзіңіз де сөз басында айтып өттіңіз. Мұхиттың конкурсында бас жүлдені Маңғыстау, бірінші орынды Павлодар алды деп. Жерге бөліну деген бұл жерде болмасын. Сонда қазіргі таңда Мұхиттың әндерінен біздің өсіп келе жатқан буын әлсіздеу деген сөзді аңғартпай ма жалпы? Мен енді сөзіме тек қылып айтайын, мына былтыр Ақтөбе өңірінде болдым, бір концерт сапармен барып, сол мен келгенімді естіп, жігіттер хабарласып маған тәжірибе алмаса ғой, мастер-класс дейді қазір оқушыларға. Соны барғанда мен таңғалған бір үлкен Ақтөбе залдың ішінде бір 40 шақты бала. Мен ойладым, бір мүмкін басқа саланың оқып жатқан балалар болар, күйші, сөйтсем барлығы дәстүрлі ән екен. Ішінде жігіттер мен 40 шақты мен байқаған. Сол таңғалдым, бұның бәріне қанша мұғалім қалай үлгеріп жатыр. Бізде 8 мұғалім жұмыс жасайды дейді осы жерде. Дәстүрлі ән класы бойынша 8. Бұл және біздерде колледжде
Сол біздің қазір неге кенже қалып атқанымызды айтайын. Маңғыстау өңірінде 7-8 мұғалім солай. Олар жыр, жаңа ән. Мына Атыраудың өзінде де сондай 3-4-5 мұғалім істейді. Ал бізде мен кеше білсем, біздің мына бірге жұмыс жасаймыз ғой, Серік Абдрахманов ағаларымыз бен мына Бейбіт Қажығалиев деген. Екеуі де сол жерде мына жарты стап мен жұмыс істейді екен. Ал бізде сол мұхиттың мектебі кеше Хатимолла ағаларымыздан кейін үзіліп қалды сөздің ішіне керек. Бұл тіпті әлсіреп қалды. Әлсіреп қалды. Оны кеше өзіңіз конкурстан көріп отырсыз. Былтыр бірінші турдан енді 8-і ұшып кетті ғой. Иә. Бұл бұны тезірек қолға алмаса, білмеймін, біздің әлде мына колледжде бұрын соңды 9 бітіріп басқа колледждерде мысалы біздің айналып балдарды алатын еді. Біздің осы күніге шейін 11 бітіріп баланы жаңағы колледжге жаңағы біздің батыс мектебін алмайды себебі бар анау сағаттың несі бар жоқ сағаттың несі емес балалардың мынау қазіргі мынау не дейді ғой мынау дауыс өзгерісіне байланысты деп жаңағы возраст дейді ма орысша айтқанда ал соны күніге шейін осы 1-2 жылдықта соны қолға алып істелген екен оны енді ол қуанарлық жағдай себебі 11 бітірген бала колледжге уақытын өткізіп барғысы келмейді бірден университетке түскісі келеді. Бірден университетке барады. Университет бітіргеннен консерваторияға мына осы мына Астанадағы шабытқа да осы Оралдан балдар келмейді дейді. Себебі мына университетке барғаннан кейін ол да жоғары оқу, ана екі рет оқығысы келмейді. Уақытын өткізгісі келмейді. Ал 9 бітіріп барса бала біздің консерваторияға болсын, шабытқа балаларымыз көп болар еді. Сондықтан бұл жерде бір жағынан ойлаймын, бізде бір вокалға әкеліп екеуін қосып қойғандар деп ойлаймын себебі балалардың енді тіпті 4 курста мен естіген енді мен әлі өзім барып білгенде жоқпын да бір естуімше мына мұғалімдер 4-5 бала оқиды екен тек қана бір жылда бір бала сонда ол дейтін ертең біздің мектебіміздің жойылып кетуі деген аз ақ алдында тұр ғой сондықтан бұны қолға алуымыз керек біз бұл жақсы ойланатын жағдай екен негізінде неге десеңіз айтып тұрмыз жаңа мұхиттың конкурсына қарағанда бірталай оралдың жігіттері қатысты бірақ бірінші турдан 7-8-і ұшты да кетті соңында қаратөбенің Нұршат Исламғалиев қалды қателеспесем ол бір ақ бала болды ғой иә сол біз өзіміз әзілдеп жүретін едім жалпы біздің әннің отаны ғарекең мұхит мынау қаратөбе деп жалғыз бала онда да қазір қалған деп Нұршат жаңағы Исламғалиев бауырымыздан басқа сол мектеп сол жерде ғарекең мен мұхиттың мынау әннің отан деп жүрген жерде жалғыз әншіміз сол Нұршат деп жүрген уақытта кешегі сол конкурста жалғыз Нұршат тек қана қарасу емес жалғыз Оралдан ғана лауреат болды ғой бұл енді үлкен бұл дабыл қағатын дүние дабыл қағатын дүние ол осы мектепті біз мынау үлкен ағаларымыз бар буын ағаларымыз оны үлкен бір проблема ретінде көтеру проблема ретінде көтеруіміз керек себебі мектеп шынын айтсам біздің батыс мектебі құлдырап баратыр құлдырап баратыр енді 8 адам шығып кетті дейсіз мына және бізде бір елде өтіп жатыр ғой деген сияқты бір ой өзіміздің айтып жүрген әндер ғой деген сияқты бір сондай бір немен қаншама дайындықпен келген әрине кейде бір мына сондай бір жағдай болып қалады елде осы елде болып жатқан конкурсқа туу мысалы үшін жаңа павлодарың болсын қарағандың болсын көкшетауың болсын арқаланып келіп осыған қаржысын жойып 3 күн жолда жүріп 3 күн кері қайтып жүріп соған қырғын еңбекпен дайындалып келеді ал елде болып жатқан конкурсқа бәлкім біздің өзіміздің конкурсқа қатысушылардан да олар қалай солай қарайды да ол барлық жерде де ондай жағдай болуы мүмкін болады жалпы елде өтіп жатыр ғой деген сияқты бере салады ғой деген сияқты дейсіз жоқ білмеймін ол жағын білмеймін бірақ дегенмен анау елде өтіп жатыр біздің артық кім айтады деген сияқты бір іште бір не болуы мүмкін оның есесіне маңғыстау барлығын орнына қойып кетті иә маңғыстау бас жүлдені жалпы мұхиттың конкурсының тарихында бас жүлдені тек қана оралдықтар алады екен неге десеңіз енді осы кәдімгі 1981-ден бері өтіп келе жатыр ғой енді сол уақыттан бері бірде бір өзге облыс мұхиттың әнін барлығынан мықты айтып бас жүлде алды деген болмапты бұл тарихта бірінші рет болған жағдай ол әрине бір жағынан қуантарлық жағдай басқа облыстыкілер облыстың дәстүрлі әншілері мұхиттың әнін бізден де мықты орындап жатыр былай қарап тұрсаңыз жоқ енді мен қазір тіпті мүлдем жоқ демеймін бар әрине бар ғой өсіп жатқан саусақпен санарлық оны саусақпен санарлық қылмау керек біздерде
Biz ostan bir 15 yıl bunun bizlerde kança menşiler oldu. Sol kazı arası bir 10 çaktı yıl oldu. Osunda yok deyip aytpaymız bırak. Bayağı da ülken lik yok da. Sonra biz osını kolga alımız gerek biz müddet türde. Jaqsı. Endi özüñizdiñ repertuarlaryñızdağı ändirge bursaq. Özüñizdiñ repertuarıñız endi Kuday köpsin besin baygo 5 mektepte de özüñiz kamtıgansız. Kay jerden suurup alsa da kez kelgen ән salıp bere alasız. Mınau endi özüñizdiñ janıñızğa jaqın Muhittiñ Pangolegi. Jalpı osı Pangolek turalı şıgu tarih turalı. Jalpı biziñ batıs osı Muhittiñ ändiri köp ändiri zerttelmeген. Мен белгилі-белгілі бір мына айнам көзі болсын, ағыз, зәуреш деген сияқты әндердің зерттелген кешегі замана бұлбұлдарында Ахмет Жұмановтың жазып кеткен. Оның бір жағында ол зерттеуді үлкен қажет етеді. Мысалы арқаның, жетісудың әншілерін көп зерттелгенде сол уақыттарда жалғыз біз сол жалпы төрт облыс бойынша батыс мектебінде Мұхиттан басқа көп ешкім зерттелмеген ғой. Соның өзінде де Мұхиттың көп әндері зерттелмеген. Мына Пангөлек деген әнді мен Сағдат ағам бір естідім. Рахметжан ағамыздың мынау. Енді Мұхит кеше мына көк жәрмеңкесіп танау қоян жәрмеңкесіне шейін барған Мұхит болғанбыз. Мына Маңғыстау өңіріне барған кезде бір байдың үйіне түскенде бір қызына арналған ән екен дейді Пангөлек дегенді. Деген оны әлі де зерттеуді қажет етеді ол. Әлі тіпті бір нақты осы тақ осындай емес. Бірақ енді Мұхиттың Пангөлегі ең бір бұл байқауларда да болсын, былай сахнада болсын, бір мына Мұхиттың әні деген уақытта бастау бір ән сияқты. Бір шарықтау дейді ғой әннің. Мына Айнам көзегі бір пара-пара әнде бір керемет. Енді жалпы Мұхиттың әні мынау көбінесе кезінде Қызбек операсында пайдаланды бұл әндердің көбін. Енді бұны әлемдік деңгейде әлі зерттелген жоқ Мұхиттың әндерінің мынау орындау мынау Мұхиттың әндерінің бір ерекшелігі мына домбыраның сағасында тұрып сөзімен айту ол әр мектепте біздің жалпы біздің осы қаншама мектеп бар ол сирек кездеседі ондай әндер сирек орындалады ол жақтарда ал тіпті әлемдік деңгейде де мысалы операларында да ондай бір шарықтау шегінде тұрып алып сөзін айтқан опералардың өзі ондай. Сондықтан бұл біз Мұхитты әлі зерттей алмай жатырмыз деп ойлаймын. Ең бір ана Айнам көздегі әндері қандай зәуреш кеше ақаңдар жазып кеткен ғой реквием деп кішкене реквием деген сондай бір шоқты би әндер дүние ау болсын мына Пангөлекте сондай бір домбыраның ең мынау сағасы дейміз ғой соңғы шегі бітетін шарықтау шегі шарықтау шегіне жеткізіп бір әкеліп соғалтектің сол нотына ғана алып шығып кету емес ол әннің де өзінің бір қыр сыры бар шарықтау шегіне жеткізу рахмет ендеше сол өзіңіздің орындауыңыздағы Мұхиттың Пангөлегін тыңдап алсақ Kimdir bu?
жанар рухам өшкен мене қайта жанар еңіреп мұхит ба өтіп сауды кейінгау ұрпақтарыма есіл назар рахмет көп-көп қарақа енді жаңа мұхиттың әндері операға да жатады деп жатсыз классикалық бағытқа да яғни мысалға мұрандай бір ой келіп отыр өзіңіз жаңа мұхит ағамыздың бабамыздың конкурсын бес мектепті қамтитындай деген идея тастап қазіргі таңда сол жүзеге асып жатыр жаңа сіздің әңгімеңізден қарап отырып бәлкім келесі жылдары мұхит бабамыздың мерейтойына орай мұхит бабамыздың әндерін дәстүрлі ән стилінде бір конкурс классикалық бағытта екінші конкурс жасауға болмай ма негізі өте керемет мына сұранып тұр қаншама әндері бар біздің былтыр осы мұхит бабамыздың мынау сағдат рахметжанов ағам мұхит қорының енді өзі жетекшісі ғой басшысы ғой көптеген райондарды аралап келдік сол мұхит салған сара жол деген өзінің авторлық идеясы ғой сонымен бірге жүрдік ал соңында бәрі нүктесін осы оралда құрдық көрдік жақсы көрдіңіздер сонда көптеген мұхиттың әндерін зәурешті болсын анау жайма қоңыр деген әндерін біздің мықты әншіміз бауырымыз айбар деген ініміз орындады ғой керемет тамаша сол осындай бір бес алты әні бар біздің мына жалпы операға салынған мысалы дүнияуды айнам көзі бар мынау енді қазір ол да мынау қараған шықты біреу қалаған дейді біреу мұхит дейді әлі тіпті зерттеуді қажет етеді ол мұхиттың қараған шығы да орындалды ол жерде мынау айдай дейді мына шегенің әні деп жүргеніміз негізі мұхиттың өзінің стиліндегі ән негізі сол мұхитқа келеді дейсіз иә шегенің әні бар ғой базекошалардынан жылдар сол айдайдың өзінің сол формасы соған келеді мұхиттың әндері осындай әндермен өзіңіз керемет жаңағыдай идея тастап отырсыз сол жаңа сіздің сөзіңізден барып ой туындап отыр өздеріңіздің қолдарыңызда мынау қазір халық шығармашылық орталығы осындай идеяны қолдаса біз өте мынау тек қана жаңа өзіңіз айтқан ондай әлі жоба өткен жоқ әлемдік деңгейдегі шығып тұр әлемдік деңгей деген жерде ол дәстүрлі әнмен әлемдік деңгейдегі конкурс жасай алмайтын шығармыз ол опера бағытында әлемдік деңгейдегі жоқ мынау сіз айтып отырсаңыз бірінші бір республикалық жоқ жоқ иә жалпы айтамын бірден әлемдік кешіп кетпейміз ғой иә бірден ертең күндердің күнінде енді ол уақыт өте келе бұл әлі әрі қарай әрі бұл шыңдалады деген сияқты содан кейін ол халықаралық деңгейде өткізуге болады деген сияқты ғой жалпы идея дұрыс қой дұрыс өте қолдаймын жақсы рахмет оны да бұйырса бола жатар өздеріңіз басы қасында жүргенде әрине мұхит бабамыздың әні ол мәңгілік мұра ғой біздің мақсатымыз осындай інжу маржан бағдарламасының өзінің мақсаты жалпы дәстүрлі өнерді насихаттау дәріптеу болып табылады рахмет көп енді өзіңіздің репертуарыңызда смағұл кенжалыұлының сусарай дейтін әні бар мен енді бұл әнді естіп көрмеппін сол себепті өзіңізден бір осы ән туралы мағлұмат ала алсақ бұл әнді мен енді күй сабақтарын үйрендім маңғыстау өңірінің мына жеті қайқының әндерін кейінгі ұрпаққа жеткізуші ағамыз сол мен бала кезден естіп жүрген екі ағамыз бұрын біреуі күріш тасболатов екіншісі ізбасар шыртанов деген ағамыздан сол кісіден үйренген әнім енді бұның енді шығу тарихы мен ойлаймын бер жақта кішкене мұхиттан бері қарай уақыттар шыққан ән деп өзім солай топшылаймын жалпы әннің өзі бір жеңіл бір бағытта ойнақы сондай бір әдемі ортада бір отырғанда айтылатын әннің бірі енді маңғыстау мен енді былтыр былтыр деп қоямын осыдан төрт бес жыл бес алты жыл бұрын ғой енді жаңағы
Batıs Mektebi'nin enlerine bir antologiya yasap çıkardım. 130'dun üstünde en. Sonun içinde Maqıstau bir bölük diski, buna Muqitqa arnalğan bir diski, xalq enlerine iki diski, buna bizim Batıs'ın özüne bunu zerttelmeye kalan köp degen kompozitor var, bir ekenmen kalıp qalğan. Solardın enlerine degen sıyaq. Sonda bir Maqıstau'dun sol enlerine içine qosılğan en edi. Bırak men onu tereñdey bolsa qalay çıktı. Bunu ben hali sorap sorup bilgen vaqtta da hali köp hiç kim bile bermeydi. Zerttewdi qajet etedi hali. Rahmet. Arine ökünçke oray jaña özüñiz aytıp atqan Muqit babamızdıñ da jaña ağalarımızdıñ da änderi köp qoy, bırak zerttelmey turğan ärmen qaray tolğa almay turğan jayttar köp kezeşet. Biraz endi Maqıstau'dıñ änderi kazir men Maqıstau'da jet qayqının köp bayqaular ötürip jatadı go. Sol kezlerde men är bayqaw sayın yükşönen qosılıp atat burun soñ dep tipti men estimegen. Мен ол таң қалам. Сол оның іздеушісі бар дарында бізде. Біз тек сахнада әнді орындағанмен әр өзінің саласы болады ғой, зерттейтін. Мысалға біздің өзім замандасым Атырауда Бақ Тұрмағанбетов деген. Біраз осы батыстың әндерін зерттеп жүр. Қазір Жылой өңірінің әндері де көптеген естілмеген. Мынау Маңғыстау өңірінде жаңа Ақылбек Тасқараұлы деген ініміз біраз әндерді осы кезінде мынау баяғы мынау репрессия кезінде шетке кетіп қалған Иран қазақтары бар ғой, біздің адайлардың көбі сол Иран, Ауған сол жақтарға кеткен мынау. Түркия. Ал мынау тұтас Әзербайжан сол жақтарға кеткен қазақтардан қалып қойған ән екен деп алып келіп ортаға қосып отыр. Оны енді қазір біреулер күмәнмен қарайды. Өткенде бір жолыққанда өзіне айтамын, сен енді қазір әлеуметтік желінің дамыған уақыты. Міне менде запись бар дейді. Маған көрсетеді бұны. Міне мына кісіні алған міне. Деп баяғы ескі запись бар, үлкен ақсақалдан айтты. Мені сен оны әлеуметтік талқылауға сал. Талқылауға сал. Сонда ешкімнің дауы болмайды. Мен соны бұйырса қолға аламын деп отыр, құлағып. Сол сияқты оның іздеушісі бар да артымызда. Біз тек сахнада орындап, оны бір әндеу ерттеу бұны. Мен бер жаңа Серік Абдрахманов ағамыз енді біраз дүние жасалып жатыр ғой, әндерді зерттеп. Осындай осындай біздің Мұхиттың әндерін осындай зерттеу да үлкен қажет етеді. Рахмет. Ендеше өзіңіздің орындауыңыздағы жаңағы Су сарайын тамашалап алсақ. Құрбының сағын басай, су сарай, сусында бір шау айнам қыздарай. Атарытып алыстан келгенімден ау, уәделескен жерінен табылмасай, су сарай, сусында бір шау айнам қыздарай. Ауылым көшіп барады ой, тесік тасқаға араз болдық биыл жаз қарындасқай, су сарай, сусында бір шау айнам қыздарай. Бара қалсаң айта бар естігенге ау, күтіп жүрген біздердай қолаң шашқай, су сарай, сусында бір шау айнам қыздарай, сусында бір шау айнам қыздарай. Көп көп рахмет, қареке, әдемі әніңізге, әдемі берген бізге ақпаратыңызға, мағлұматыңызға. Әрине, өсіп келатқан жас буын кейде бір қынжылтатын жағдай, әнді білсе, оның тарихын білмейді. Сондай көп нәрселер кездесіп қалып жатады. Біз ойлаймыз, әрмен қарай осы бағдарлама арқылы осы біздің дәстүрлі әніміздің тарихын, шығу тарихын терек көрермен жанына ұғат сіңіреді деген бағыттамыз.
Енді мынау келген қонақтан біздің дәстүр бойынша Інжу Маржан бағдарламасына бір тілегіңіз болса. Рахмет. Мына өте біздің мынау облыстық телевидение мен мына халық шығармашылық орталығының жасалып жатқан үлкен идея мынау керемет. Біздің қаншама біздің облыстың қаншама түкпір-түкпірінде қаншама көрініп жүрген әншілеріміз бар, жыршы күйшілеріміздің бәрін бір ортаға тоғыстырып үлкен бір үлкен жоба. Бұл көп облыстарда, басқа өңірлерде мен сирек кездеседі. Сондықтан осыған өздеріңіз ұйытқы болған сіздерге мың да бір алғыс. Мынау осы бағдарламаларыңызға шақырғандарыңызға да рахмет. Ғұмырлы болсын мына бағдарламаларыңыз. Әмин. Біздің кешегі қаншама бабаларымыздың айтып кеткен шырқап кеткен әндері, тартып кеткен күйлерін мына біз кейінгі ұрпаққа дәріптеу мақсатында жасалып жатқан дүниелеріміздің ғұмыр ұзақ болсын. Әмин. Қазаққа қызмет жасай беріңіздер. Амансылықта, жақсылықта кездесуге Алла тағала нәсіп етсін. Рахмет. Тыңдарманын тамсандырған, күй шертіп, ән салдырған Інжу Маржан бағдарламасы өз мәресіне жетті. Сүбелі сұхбат құрған қонағымызға айтар алғысымыз шексіз. Ұлт өнері өлмесін деп өздеріңізбен бірге болған мен Мәулет Өтемісұлы.